Аты жөнім Шакирова, Тараз қаласының тұрғынымын. Мен бұл компанияға келуімнің себебі 7 жасар қызым, кешіресіздер енді. Бұл күнді есіме түсіргім де келмейді енді. Қызым қан ауруы болды. 2 айда, Аллаға шүкір, жасау. Врачтар екі рет деп айтты, 50-ге 50, оның ақыры жоқ. Менің спонсорым Шахба апай и Алмабек ағайға рахметімді айтамын өте. Не іштіңіз? Барлығы Не іштіңіз, сұраңыздаршы. Тапсырып тұрамыз. Қасиетін тапсырғанымда отлично, отлично шықты. Заспера мен Б ұсынды, витамин Б, сосын хлорелла ұсынды. Содан кейін температурасына, салмағына бердім. Приемный бергеннің өзінде, бір шұқырдың өзінде түсті несі. Ол кісілерге рахметімді айтамын. Әуелі Алла, Аллаға шексіз рахметімді айтамын, Құдайға.